өтсе де ұмытылмайтын оқиғалар болды. Ұмытылмайтын оның тағдырымен байланыстығында 1986 жылғы желтоқсан көтерілісі 20 ғасырдағы айтулы оқиға. Желтоқсан бастауы ғасырлар бойынан жалғасып келе жатқан ұлы тарихтың бір бейнесі. Ендеше бүгін өткеліп отырған естен қалған сол бір кез атты салтанатты мерекені ашық деп жариялаймыз. Тәуелсіздік рухы күшті ғажап күн. Бізге оңай келген жоқ қой азат күн. Еркіндіктің желбіретер көк туын. Біз жастарымыз болашағы қазақтың. Еркін еліміз азаттықты аңсаған. Тәуелсіздік тәубе деймін мен саған. Сақтайық деп тілмен дінді басқадан. Барша қазақ мен сендерге жар салам. Әрине тәуелсіздікке осыны айтқан сайын мен жүрегім ауырып, өйткені мен басымнан өттім, сол кездегі барлығына қазір мен қайта ойлаймын, жастар өте бақытты, өйткені тәуелсіз елсің, қазақ елсің, қазақ жерсің, кеудеңді айқара ашып тұрып айта аласың, мен қазақпын деп. Бұл 16 желтоқсан кешкі сағат 5-те басталды, 5-те жиналдық. Бірақ енді жаңағы алдын ала бәрі хабарланып қойған екен. Біздің жатақханада бір жас жігітке бір комнатада тұрып жатқан, сөйтсек ол КГБ-нің адамы екен. Бұл кезде мен өзім коммунистік партияның мүшесі тұғымын. Жатақханада жаңағы студенттік совет деген бар, студенттік советтің мүшесі тұғымын. Бізді кезекшілікке қойып қойды, ешкімді шығармау керек деген жаңағы декандарымыз, мұғалімдер, ұстаздарымыз бәрі астында жатақхананың бірінші этажында кезекшілікте отырды. Бірақ енді біз сағат 6-лардың кезінде 16 желтоқсан күні жатақхананың артқы жағынан терезеден екінші этаждан секіріп сол жаңағы алаңға бардық. Мен Жәлел Әуезұлы 1986 жылы Алматыда желтоқсан оқиғасына қатысып, алаңға шыққаным үшін қамауға алындым. 1987 жылдың 19 наурызы күні сот басталып, 2 аптаға созылды. Сонымен сот үкімі дәлелсіз кінә тағып, келіспейтінді келістіріп, Қазақ КСР қылмыстық кодексінің 60-65 баптары бойынша 5 жылға бас бостандығынан айырып. Балам, ана жаққа қараш. Ол жақта сенің туған елің бар, отаның бар. Енді ол тәуелсіз Қазақстан деп аталады. Оның президенті Нұрсұлтан Назарбаев деген кісі.